мен бір нәрсе айтқым келіп тұр. Мен қайта басым істеп кеткеніне қуанып отырмын. Кешегі мынау жұмыс бар ғой, лайк басатын. Соны істеп-істеп ақшасын алдым бір кезде. Интернет магазиннен зат сатып алуларың керек, сосын үстіне ақшасын қосып, заусылуға қайттан өздеріңе аударасыңдар деді. Мен 8200 теңгелік затты жіберді, маған осыны сатып алды деп. Мен сатып алдым, 10660 болды маған. 15 минуттан кейін қайттан өзіме аударып жіберді. Екінші VIP чатқа ауыстырды мені, ол жақта 10 лайк 600 теңге басады. Бағана азынан бер задание орындап жатырмыз. Қайтадан бастап, егер осы заданияны орындасаңдар 1800 алатын боласыңдар деп, жаңағыдай тоже зат аласыңдар деп жүрді. Сөйтсем бір кезде мен жасаймын десем, сөйтсем 30000 теңгенің затын жіберіп тұрмын. Менде ондай ақша жоқ. Сосын басқалардың бәрі сразу чектер дайын тұр, бірінен соң бірі жіберіп жатыр, міне міне деп ше. И мен тұрдым да неге жаздым. Технодомдікі ғой, бұл технодомнан біз деді олар. Технодомға звондасам, қазір ондай көп звондап жатыр, көп адамды 300-400 мыңға сөйтіп алдаған екен. Сіз бірінші адам емес, бізге бүйтіп звондап тұрған, бұлар мошенниктер деді. Сонымен бұл сайтта мен азаннан бері 2500 теңге жасадым да, осы жұмысты қойып жатырмын. Если сіздерге жазып жатса, сіздер де енді байқаңыздар. Мен технодомның колл-центрі, қазір осыған звондаймыз. Қайға кетті міне. Он жеті. Мен кеше звондаған, мені де алдағысы келген. Технодомға қош келдіңіз. Қазақ тілін таңдау үшін бірді басыңыз. Добро пожаловать в технодом. Для выбора русского языка нажмите 2. Бір. Әңгіме жазылады. Қайырлы күн, технодом компаниясы есімі Малишер, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Мен кеше де звондап едім, бүгін тағы звондап тұрмын. Сіздерде технодом маркет деген WhatsApp-та чат бар ма? Технодом маркет деген? Иә. Жоқ, бізде ондай чат жоқ. Қандай сұрақпен хабарласып отыр едіңіз? Мен резюме қойғанмын ғой, онлайн жұмыс жасап, сол бойынша жазды да маған технодомнан. Біз короче жұмыстың барысы, сіздің сайттарыңызда әр товарға бүйтіп бір товар жібереді, соған отзыв жазуымыз керек, соған 300 теңге төлейміз деп. Жоқ, ондай бізде жоқ. Бізде технодом бот деген бар. Технодом бот, оған қатысы жоқ па? Мына WhatsApp-тан технодом маркет деген ашты да, маған хабарласты, сөйтіп чатқа қосты. Бізге ешқандай қатысы жоқ. Мошенниктер болуы мүмкін. Мошенниктер болуы мүмкін ғой. Сіздерге қатысы жоқ, сосын кеше тағы Томас Кейзет деген тоже соғыстан жіберді. Иә, Томас Кейзет деген сайттан ссылка жіберді. Осы біздің технодомның заттары, осыған лайк басасыздар да, оның затқа скрин жіберіп тоже ақша төлеп, сосын артынан жаңағы не қылды, мына затты сатып аласыздар деп сатып алдыртты. Ақшасын аудардық қой, сосын 30% қосып қайтып өзімізге аударды. Сосын тағы шамалдан кейін 30000-дық затты жіберді, осыны сатып алыңдар, сосын қайттан аударамыз деп. Сондай-сондай әрекеттер болып жатыр да сіздердің аттарыңыздан. Жоқ, ондай бізде официально ондай жұмыс жоқ негізі. Сондықтан ол біздер емес, олар мошенниктер. Оларға ақшаны жібермей қою керек сізге. Хорошо, рахмет. Тағы да қосымша сұрағыңыз болады ма маған? Жоқ, пока осы. Ендеше хабарласқаныңыз үшін рахмет. Сәтті күн сізге. Сау болыңыз.